Букмекерлік кеңсе баяу өлім. Құмар ойындарына желімдей жабысқан жастарға шымкенттік замандастар алаңдаулы. Мәселен, өткен жылдың өзінде қомақты қаржыны ұтқызып, екі адам өзін өзі өлтірген. Бұл мәселені жастар оңтүстікке арнайы келген мәжілісмен Ұласбек Сәдібековпен болған кездесуде көтерді. Толығырақ тілші тарқатады. Жыл басындағы статистикаға сенсек, елімізде 1000-нан астам букмекерлік кеңсе тіркелген. Бұл жайт жастарды алаңдатып отыр. Әсіресе, 21 жасқа толмағандардың да букмекерлік кеңсе жағалап жүргені қоғам үшін үлкен қасірет, дейді олар. Құрбандар да бар. Букмекерлік кеңсе жарайды, бұл мемлекетке жаңа налог төлеп отыр. Мемлекет орта және шағын бизнес дамытады. Бірақ дегенмен де біздің қоғам бұл зардап көптеп шегіп отыр. Өткен жылы суицидке осы букмекерлік кеңсе үшін 2 бала өмірден өтті. Ақшасын төлей алмай, соған қырып кеткен. Құмар ойындарға тәуелді болудың баламасына айналған букмекерлік кеңсе арқылы нәпақасын тауып жатқандар да жоқ емес. Бәрі заң аясында болғандықтан ешкімде тосқауыл қоя алмайды. Бірақ қалтасындағы соңғы тиынына дейін ставка тігуге құмарланғандарды қайтып тоқтатамыз. Букмекерлік конторлар төңірегінде жалпы бізге мына парламентке де көптеген ұсыныстар, хаттар келіп түсіп жатады. Енді бұл жердегі айтатын бір мәселе бұл жастардың арасындағы тиісті деңгейдегі түсіністік жұмыстардың жүргізілу мәселесі. Ал енді барлық мәселені заңмен, менің ойым тікелей мынандай мәселе екен, сондықтан ол жеңіл болу үшін ол мәселені тіптен жойып тастау керек, құртып тастау керек, болмаса тоқтатып тастау керек, сонымен мәселені шешіп тастайтын деп жатсақ, біз қателесеміз. Айта кесейік, бүгінде елдегі букмекерлік кеңселер мен тотализаторлардың айналымдағы қаражат жылына 30 миллиард теңгеден асады. Демек, бұдан түсетін салықтан ел қазынасы әжептәуір толығып отыр. Алайда, кірісті арттырамыз деп адам тағдырын ұмыт қалдырып алмасақ игі. Жансая Тәуекелқызы, Ерлан Бексейіт, Пердебек Кенжебаев, Нар Ньюс.